Каламер сумнаганан сытар улустарга кыңын суолу токсуну битет дерен уруктара сылас кыңын буолан үрестер сетотон мокко суолары лыбакка турар. Эти уматыгы продуктаны теддиге кәккі устуктар үескетер. Балыганяны бір вытылстыва кетир Сегили Олег Кулисов. Орта қылымылы ұғығыр кетіқ денаттақ көрге мұз қалыңы бары суыған мұңыттан 5 сантиметр кетенгінгер. Сұрақ өттінің мұз сүрбеттен төрдеріңі дере қалыңыр. Мы сегодня приняли дополнительные решения по мобилизации дополнительной техники, по пробивке зимника в объезд. Значит, Министерством транспорта республики будут внесены соответствующие предложения по выделению дополнительных средств на пробивку автозимников в Среднеколымском улусе. Күн бүгін қалымы суала терілті қатыңнақ негелегінде кей қайығын бөлдер, ол қайысқаға 2 түттен үлі барар. Сол үлі әттері оны негелек олық тоқтырын көстерінен дұты тұрақтырының оңырын негелер. Ол кеннер ғақта ғандырышкен қайысқанын солы оңырық тақтыр. Чоқпыт практически бастығы февральгадылы сұрақ негелектерге 10 февральгадылы тиер чоқ бар. Дистоплива электростанциялар кеннері ме запасты ақпыт. Примерно февраль артутығадылы білген продуктады негелектерге предпринимательдер тахалдар бурандарынан. Хатулустарга суолун урачулардан тахагага терди улахан тутулупта. Бу күнге бизди хоттер сылжырды боллактырына тийилер тахагас берт кыра. Анан бу күндөргө тыя серигер онна сырыта суу артикулустарга ахы бөлүү матыгы терди тухунан анала тий правительствога керектек. Последние годы мы завозили уже на автомашинах, автомобильном транспорте, значит, муку, сахар, социально значимые продовольственные товары по линии Якутабторга. Сегодня по этим направлениям дорог еще нет. Поэтому только вездеходная техника. Ну, понятно, что большой объем товара и грузов она у нас, конечно, не возьмет. Вот. Пока беспокойство вызывает у нас только Средняя Колыма и Нижняя Колыма. Аллара Колымаға былығы нөсі 97 күнігер сытыр қайбыта. Ақсыз чығылағы матық саппағы 11 тіхінші 700 тоннаға тәңіз пете. Бұ күндерге везде ходунан бұранынан ұматығы тейттерін білеген кырады болдар, хаппас тақтыр. На сегодня у нас уже 17 700, имеется 10-дневный запас топлива, хоть небольшой, но уже резерв. Но все равно ситуация немножко напряженная. Мы ввели режим с 9-го, режим повышенной готовности по муниципальному району. Это для привлечения всех сил и средств, независимо от форм собственности. То есть, в принципе, ситуация сейчас в настоящий момент под контролем. Бұл күндерге ұсияны ұлығығар бұрғалақ тибелақ күндер тұралдар. Манны әме суолы түрінен ағылы соқырдық. Бұрға түхен түпті құлай ұтылы баққа тұрар. Нәхілектерге чоқ оны күсім автозимник арылырдылы қатшылдан тұрар. Кыңгы кирэхэн оттук биремэтэ сагланыгыттан погода быт прогноза усяны улуугор устуктардах эте олыгын быйылгы автозимник арыллары гараханнардах булуу курдук. Онтан қалан тұруға қотыл ұстырғы үй бүтер дері үрбе өз үрбе әтті қырады стымны тұруға. Тел көйі сүкіндіға 10-15 метрға тие түргендер. Бүгін Охотский мұраттан циклон бейға чүгағата өлеген еті северо-восточный райондарға арысылы еға күніскі температура үрбе 5-30 градус болуға, түйіңі үрі 35 градус. Орто тылах 40 күндерге хардыга. Хотулустар балыгынылар правительство кырага кетебилигер. Райондардан хетиндери күндете кирер. Бу күнге ырак сытыр нехленилак бунларга уматык оттук асапаха сол турур дере бары билер. Алек Кулисов, Владимир Тойурский, Евгений Тойтонов, Тарас Семенова, Мира Винокурова, Саха Тильвинте, Орто Халыма, Усуяна, Джокускай.